Әсіресе мектеп оқушыларын әскерге алып кетіп жатыр. Құзырлы органдардың айтуынша, азаматтар есегеннен кейін әскерге бармаудың амалын тауып алады. Сол себептен отандық борышын жеткіншек кезінде өтеген абзал. Балам итак күнде армияда ғой. Күнде армияда. Күндіз жаңағы Counter-Strike деген ойыны бар, түнмен парк деген ойыны бар. Ол сабағы қалай болады? Сонымен айтсам, олар түсінбейді, олар мен түсінбейм. Қарап атқан жоқпыз, оқуда ма, басқада ма, бұлар ертең бәрі районға кіреді, абу болам дейді, блогер болам деп қуып кетеді. Лучше осы бастан армияға барып, нормальный жігіт қып тұстауға мақсатымыз. Тек қана анау қалан кезет деген математикалық курста оқитындарды ғана алып кетпеңдер деген приказ бар. Себебі Қазақстан бойынша номер один математикалық курста оқитындар болашақта жа басымен, яғни миымен елімізге пайдасын тигізеді деп тұр. Татьяна Иксова, Светлана Игорькова, ПТК арнасы.